Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, эфир тізгінде Жанар Меңдігерей, алда көретіндеріміз. Әйнек ішіндегі әңгіме бүгін хабар арнасының көрермендері ерекше телемарафонға куә болды. Әнұран мен Айбатты елтаңбамен еңселел, ертең рәміздерімізге 30 жыл. Түлкі заманды тазы болып шал, алаяқтардың құйтырқ әрекетіне тосқауыл бар ма? Енді осы және өзгеде жаңалықтар толығырақ конституцияға енгізілетін түзетулер жобасы елімізде бір ай бойы қызу талқыланды. Түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Қоғамда конституциялық реформаға қатысты пікірлер көп айтылып жатыр. Оның ережелері президенттің артықшылықтары мен өкілеттілігін күшейтуге емес, билік тармақтар арасындағы үйлесімді және тепе-теңдік жүйені нығайтуға барлық азаматтың мүддесін құқығы мен еркіндігін қорғауға бағытталған. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев республикалық телеарналар арқылы Қазақстан халқына бейне үндеу жасап, тарихи таңдау жасауға шақырды. Алдағы референдум мемлекетімізді нығайтуға және қоғамды тың серпінмен дамытуға жол ашады. Мен әрбір азаматымызды ел тағдырын айқындайтын тарихи таңдау жасауға шақырамын. Бұл референдумда әр азаматтың даусы маңызды. Әрбір азамат тұтас ұлттың тағдырына, яғни тікелей өз тағдырына оң ықпал ете алады. Ендеше 5 маусым күні өз таңдауымызды жасайық. Жаңа Қазақстанды бәріміз бірге құрайық. Мемлекет басшысы Қазақстанға алғаш рет ресми сапармен келген Шанхай ынтымақтастық ұйымының бас хатшысы Чан Минді қабылдады. Қытайлық дипломат бұл қызметке осы жылдың 1 қаңтарында кіріскен болатын. Қазақстан президентінің ойынша қазіргіде геосаяси ахуал күрделенген тұста. Ұйым ерекше рөл атқарады. Тараптар Қазақстан мен осы ұйым арасында қарым-қатынас талқылады. Қасым-Жомарт Тоқаев Шанхай ынтымақтастық ұйымын халықаралық аренадағы ең табысты ұйым деп бағалайтынын айта келе, Қазақстанның оның жұмысына белсенді қатысуға әркез әзір деді. Өз кезегінде Чан Мин ұйымның әлеуетін арттыруға Қазақстанның қосқан үлесін жоғары бағалады. Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымының белсенді мүшесі. Ұйымның Бішкекте өткен саммитінде сөйлеген сөзімде оның халықаралық аренадағы ұйымдардың ішіндегі ең табыстысы екенін атап өттім. Бұл ұйымның бір ерекшелігі оның күн тәртібінің бірегейлігінде. Ол халықаралық серіктестіктің барлық саладағы ауқымды мәселелерін қамтиды. Шанхай ынтымақтастық ұйымы шын мәнінде қайшылық туғызатын ұйым емес. Оның қызметі конструктивтілікке, мүше мемлекеттер арасындағы ынтымақтастықты дамытуға бағытталған. Сонымен қатар бұл ұйым халықаралық жағдайды жақсартуға зор үлес қосуды көздейді. Сондықтан Қазақстан бұл ұйымның жұмысына белсенді қатыса береді және оның әлеуетін нығайтуға өзінің үлесін қосады. Қазақстанның әлеуметтік экономикалық дамуындағы табыстары мен сіздің басшылығыңызбен жүргізіліп жатқан ауқымды реформаларды жоғары бағалаймын. Сіздің еліңіз ұйымның әлеуетін арттыруға елеулі үлес қосып келеді. Қазақстанда қылмыс деңгейі төмендетті деп баяндады бүгін президентке ішкі істер министрі Марат Ахметжанов. Ол сондай-ақ Қасым-Жомарт Тоқаевқа ішкі істер органдарының қызметін бюрократиядан арылту, жұмысты цифрландыру жөнінде де баяндады. Сонымен қатар президентке жол қозғалысы ережелерін қасақана бұзатындарды анықтауға бағытталған жаңа жүйенің жұмысын да таныстырды. Кездесу соңында мемлекет басшысы министрге бірқатар тапсырма берді. Соның бірі интернет алаяқтығы мен қаржы пирамидаларына қарсы күрес. Жексенбі күні өтетін саяси науқанға 11 722 536 адам қатысалады. Яғни осыншама ел азаматы өз таңдауын жасауға құқы бар. Бұл туралы бүгін орталық референдум комиссиясы төрағасының орынбасары мәлімдеді. Константин Петровтың сөзінше, жоғарыда айтылған қазақстандықтардың жартысынан сәл көбі мақұлдап дауыс берсе, онда конституцияға өзгеріс енгізіледі. Қазіргі таңда ел аумағындағы 10 000-нан астам дауыс беру учаскісі референдумға тас түйін дайын. Сондай-ақ референдум күні 52 елде жүрген 11 000-нан астам қазақстандық үшін 65 дауыс беру учаскісі жұмыс істейді. Тағы бір маңызды ақпарат бүгін
түнде референдумды насихаттау тоқтайды, сағат 24:00-ден әрі қарай тыныштық күні басталады. Орталық референдум комиссиясының төрағасы осылай деді. Нұрлан Әбдіровтің айтуынша, талапты бұзғандар анықталса, әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Тыныштық күні және референдум күні үгітке байланысты кез келген әрекетке тыйым салынады. Ол жөнінде жаңа баяндамашылар толыққанды айтып берді. Және де бұл үшін заңмен құқықтық жауапкершілік қарастырылғанда айтты. Осыны ескерулеріңізді сұраймыз. Ақмола облысының жұмысшылығы референдумның маңыздылығын түсініп отыр. Бұл туралы бүгін аймаққа жұмыс сапарымен барған республикалық қоғамдық штаб өкілдері мәлімдеді. Көкшетаудағы зауыттардың бірінде болған кездесуде жұмысшылар депутаттарға өзге де сауалдарды қойып, оларды шешуге атсалысуларын өтінді. Кеше 6-7 ауданды аралап келіп жатырмыз. Міне бүгін Көкшетау қаласында аралап, халықпенен кездесіп, сұхбаттасып жатырмыз. Бәрі де бір ауыздан шетте отырып, бұрынғыдай мен сізді өтеді деген мәселені қойып, бәрімізді қатысамыз деген әуіздерінің ауыздарынан естіп жатырмыз. Ел үшін маңызды шараға халықтың көзқарасы қандай? Тілшіміз Ақтөбе тұрғындарының пікірін біліп қайтқан еді, тыңдайық. Елдің азаматымыз, еліміз үшін барам. Обязательно барам. Барам, халықтың бәрі барады ғой. Біз неге шетіне қарамыз? Барамыз. Дауыс береміз. Өзімнің азаматтық таңдауым 18 жастан астым. Өзім дауысымды беріп, жақсы мақсатта. Балдар болашақ үшін барып, Қазақстан болашақ үшін, балдар болашақ үшін барып дауыс беріп. Мемлекеттің азамат болғандықтан отанымызға қызмет етуіміз керек, ол бәрімізге де қатысты. Қандай жағдай болмасын береміз дауысты. Республикалық референдумға 272 халықаралық байқаушы тіркелді. Арасында Түркияның жоғарғы сайлау кеңесінің төрағасы Мухаррем Акая бастаған делегаттар бар. Олар осы жексенбіде өтетін референдумды бақылау үшін Түркістандағы учаскілерге барады. Жалғастырай, конституцияға өзгерістер мен толықтырулар енгізу жөніндегі референдумда дайындық Қазақстанның Италиядағы елшілігінде де қызу жүріп жатыр. 5 маусымда Римдегі сайлау учаскесінде осы елде оқу жұмысы бабымен тұрып жатқан және демалып жүрген отандастарымыз дауыс бере алады. Қазір елшіліктің есебінде шамамен 120 қазақстандық бар. Референдумға қатысу үшін отандастарымыз елшілік сайтында тіркелуге тиіс. Елшіліктің ресми сайты мен әлеуметтік желілерінде толық ақпараттар жазылып, хабарландырулар берілді. Жергілікті сарапшылармен кездесулер өткізіп, пікір алмасып, біздің республикалық референдум бойынша олар өз бағаларын берді. Елшіліктің Италия еліндегі уақытша және тұрақты тұратын азаматтарымызға жеке қоңырау шалынып, референдумға қатысулары туралы түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. 8 сағат тікелей эфирде Хабар телеарнасы елорданың қақ ортасына көшпелі студия құрып, ата заңға қандай өзгерістер енгізу ұсынылғаны жайлы айтып, танымал тұлғалармен сұхбат құрды. Референдум алдындағы телемарафон қазақ және орыс тілінде өтті. Оған мемлекеттік хатшы Ерлан Қарин, сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев және де мәжіліс спикері Ерлан Қошанов сынды белгілі саясаткерлер келіп, жүргізушілердің сұрақтарына жауап берді. Алда тұрған маңызды науқанның мән маңызына тоқталып, өзгерістер жайлы егжей-тегжейлі айтып берді. Референдум төңірегіндегі тақырыптар Хабар телеарнасы ұйымдастырған көшпелі мына студияның ішінде қаузалатын болады. Бұнда тікелей эфирде қоғам қайраткерлері, саясаткерлер және де өзге де қазақстандықтар алда күтіп тұрған дауыс беру науқанын талқылайтын болады. 3, 2, 1, ушел. В эфире. Құрметті көрермен, өздеріңіз білетінде еліміздің конституциясы 1995 жылы 30 тамызда жалпы халықтық референдумда қабылданды. Референдум соңғайлары бұлығым саясаткерлер аузынан ел арасында жиі естіліп жүр. Алда тұрған науқанда біз не үшін дауыс береміз деген сұрақта жұртшылықты толғандырады. Бұған жауап беру үшін үгіт-насихат жүргізудің соңғы күні Хабар арнасы көшпелі студия құрып, ел билігінде жүрген саясаткерлермен сұхбат құрды. Тұшымды жауаптар алды. Ата заңға енгізілгелі отырған өзгерістер жіті талқыланды. Әрине, жай ғана бір ғимаратта отырып, оны қарапайым халық кей кезде көре алмайды. Ал енді елорданың дәл ортасында осындай студия құрып, тікелей эфирде референдум жайлы, жалпы Қазақстан жайлы тікелей эфирде айту, әрине, дұрыс, олай болу керек.
Көгілдір экранда барлығы әдемі көрінгенмен, кадр сыртында қыз-қыз қайнаған жұмыс, операторлар, гримерлар, монтаж инженерлері, продюсерлер барлығы да эфирдің сәтті өтуін қадағылауда. Телемарафон тізгінде белгілі журналистер Дархан Абдуахит, Ләйлә Сұлтанқызы, Айгүл Мөке және де Денис Кривошеев. Біз эфирге шығып жатырмыз ғой, бірақ негізгі қиындығы менің өзім ойымша студияны дәл осы сыртқа орналастыру. Бұл өте қиын шаруа болған секілді, бірақ біздің мамандар күні-түні еңбек етіп, осы техникалық тұрғыда жабдықтап алып шықты. Бұл бір ерекшелік. Эфир қалай өтіп жатыр? Ойбай, честно, кішкене қобалжып тұрмыз біраз, енді ең басталуы ғой мынау, сол себептен біраз енді. Бірақ енді қарап тұрмыз, әдемі шығып жатыр. Адамдар бәрі ашық, сондай жалпы сондай көңілді, да? Біраз бір сондай бір праздник атмосферасы бар. Жалпы хабар арнасының көшпелі студиясында телемарафон 8 сағат тікелей эфирде жүрді. Алғашқы қонақ мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов болды. Төменгі палата спикері алда тұрған маңызды науқанның мән маңызына тоқталып, өзгерістер жайлы егжей-тегжейлі айтып берді. Бүгін мысалы біздің осы отырған студиямыздың өзі хабар агенттігі құрған бір бұның да бір символикалық мәні бар. Себебі міне халық, адамдар, тұрғындар осы жерде, міне жерлестеріміз жүр, біз оларды көріп отырмыз. Ортамызда қабырға жоқ. Ашықтықтың белгісі деп мен ойлаймын. Қабырға да жоқ, бөгет те жоқ, арамызда шектеу де жоқ. Бұл мәжіліс төрағасының тікелей эфирдегі алғашқы сұхбаты болды. Спикер өз әсерлерімен эфирден соң хабар агенттігінің төрағасымен бөлісті. Жалпы осы спикер болғалы бірінші сұхбатыңыз екен тікелей эфирдегі. Тікелей эфирде бірінші. Бірінші рет. Көп жылдан бері бірінші. Бірінші рет, а? Мен өзі ылғи жабық қызметте жүрдім ғой. Иә. Сондықтан осы бірінші сұхбат. Бізді хабармен тұсауыңызды кестіңіз, енді болды, енді жиі келіп тұрасыз деп ойлаймыз біздің. Жалпы телемарафон аясында еліміздің өзге аймақтарынан да тікелей қосылымдар болып, зиялы қауым өкілдеріне, қарапайым қазақстандықтарға да сөз берілді. Бұндай сұхбатты хабардың студиясында, қазмедиада өзіміздің сол үйреншікті жерімізді өткізуге болатын еді. Ал бұл сұхбаттың басты ерекшелігі, өздеріңіз көріп тұрғандай, мына әйнек шынының ішінде сол шынайы сұхбат болсын деп осындай бір біздің ғана дауыс беретін қазіргі таңда бір әйнек қой, әйнек сияқты сондай бір атмосфераны беріп, бір халыққа бір өзгеше сұхбатты, форматты ұйымдастырдық. Бұл, мен ойлаймын, халық жылы қабылдап жатыр. Сондай ақ 8 сағат қазақ және орыс тілінде жүрген телемарафонға мемлекеттік хатшы Ерлан Қарин, сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев және өзге де саясаткерлер мен депутаттар қатысып, референдум жайлы өз пікірлерімен бөлісті. Ата заңға қандай өзгерістер енгізу ұсынылғалы жайлы айтып, халыққа түсіндіріп берді. Риашуни, Дархан Кунтуф, қорытынды жаңалықтар. Ертең мемлекеттік рәміздеріміздің қабылданғанына тура 30 жыл болады. Қолымыздағы желбіреген көк байрағымыз, рухты әнұранымыз, ұлтымыздың салт-дәстүрін паш етер елтаңбамыз арқылы Қазақстан әлемде тәуелсіздігін айқындаған ел ретінде танылып үлгерді. Зерттеушілердің дерегінше біздің туымыз осы уақыт аралығында әлемдік және халықаралық 4000 іс-шарада көрсетілген. Алты құрлықты желбіреткені былай тұрсын, Талғат Мұсабаев байрағымызды ғарышқа көтерді. Сондай әлемдегі ең әдемі елтаңбалар тізімінде Қазақстан алғашқы ондықта тұр. Отанды қастерлеу, туған елге деген шынайы құрметте осы рәміздерді қадірлеуден басталады. Сол үшін де қазір жер-жерде рәміздерді ұлықтауға арналған шаралар өтуде. Евразия ұлттық университетінде ұйымдастырылған республикалық ғылыми тәжірибелік конференция солардың бірі. Жиында мемлекеттік рәміздердің тарихы, олардың жасалуы жайында да ақпарат беріледі. Рәміздеріміз кеше ғана пайда болған жоқ. Бұл тәуелсіздік рәмізі ана бабамыздың аңсаған, қалдырған аманаты деп білеміз. Сондықтан біз рәміздерімізді дәріптеу, сақтау, қадірлеу, қасиетті тұтау бұл әрбір біздің азаматтарымыздың борышы деп білеміз. Біз рухын көтеретін осындай рәміздерімізді насихаттауда басқаша деңгейде жаңа көзқараспен, жаңа заманға сәйкес дәріптеуді қадірлейміз. Тәуелсіздігіміздің тұмарына айналған мемлекеттік рәміздер ел мақтанышы, бейбітшілік пен ынтымақтастықтың символына айналған көк туымыз, елтаңбамыз бен әнұранымыздың мерейтойына орай еліміздің солтүстігінде түрлі іс-шаралар ұйымдастырылды. Солардың бірі мемлекеттік рәміздер, елдіктің символы атты республикалық конференциясы. Аймақтағы әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтасын.
Елтаңба авторы Шотаман Уалихановтың 90 жылдығына арналған мемлекеттік рәміздер елдіктің символы республикалық конференциясы Петропавлда өтті. Маңызды жиынға мемлекет және қоғам қайраткерлері, зиялы қауым өкілдері мен жастар қатысты. Басқосуда азаматтар көрнекті сәулетшінің өмір жолы мен оның тәуелсіз Қазақстанның дамуына қосқан сүбелі үлесі жайында сөз қозғады. Конференция барысында Шотаман Уалихановтың шығармашылық мұрасы 7 томдық жинақ кітабының тұсауы кесілді. Шараға оның туыстары да арнайы келді. Шотағамыздың туған елі, туған жері, кіндігінің қанын тамған елі ол біздің Сырымбет елі. Міне бертінге дейін оның үйі бізде Сырымбетте бар. Ақынбек Салықов екеуі бір партада отырып, бірге оқыған. Одан кейін міне өздеріңіз жақсы білесіздер, көп жылдар бойы ол еңбек етті, жұмыс істеді, міне қандай үлкен-үлкен дәрежелерге жетті. Но қайда жүрсе де ол елін ешқашан да ұмытпаған. Сондай-ақ мереке қарсаңында петропавлдық жастар көк байрағымызды көкте ұстап көліктермен қаланың басты көшелерімен жүріп өтті. Әуежай алдынан бастау алған автошеруде арнайы безендірілген 30 көлік сап құрды. Бұл санның таңдалуы бекер емес. Өйткені мемлекеттік рәміздерімізге биыл 30 жыл. Қазіргі таңда білесіздер, қала тұрғындарының сұранысы бойынша қаламыздағы үйлердің несінен балкондарынан тулар шығарып жатыр. Ертең республикалық жалпы бір мезетте гейм айтамыз сағат 10:00-де. Соған жалпы жастар барлығымыз қатысатын боламыз. Бұнда мақсат жастар арасында мемлекетіміздің рәміздеріне деген құрметті көрсету және де патриоттық сезімін ояту. Акция барысында бейбітшілік пен ынтымақтастықтың символына айналған көк туымыз, елтаңбамыз бен асқақ әнұранымыз барынша әспеттелді. Осылайша кейінгі толқын қала тұрғындарын бір серпілдіп тастады. Мемлекеттік рәміздер күніне арналған шаралар ертеңде жалғасын табады. Самат Қайырденұлы, Түлген Иманов, қорытынды жаңалықтар, Петропавл. Жалғастырай, Қазақстанда жеңілдетілген автонесе бағдарламасы тоқтап тұр. Банктер қазақстандықтардың өтініштерін қабылдамай жатыр. Негізгі себеп мемлекет бөлген қаржы түгесілген. Банктер қаржыландырудың екінші траншын күтіп отыр. Қазақстанда жеңілдетілген автонесе 16 мамырда басталған болатын. Осы аралықта барлығы 24 мыңнан астам өтініш келіп түссе, соның 9,5 мыңы мақұлданған. Бағдарламаға бөлінген қаржының бірінші бөлігі 71 миллиард теңгеге жетті. Айта кетейік, жалпы бағдарламаға 100 миллиард теңге бөлінген болатын. Ал бағдарлама аясында берілген автокөліктердің саны 1618. Өңірлер арасында 4% мөлшерлемемен көлік алғандардың көшін Алматы, Нұрсұлтан және Шымкент мегаполистер бастап тұр. Ал облыстар бойынша Шығыс Қазақстан мен Қостанай облыстар белсенді. Өнеркәсіпті дамыту қорының өкілдері бағдарлама келесі аптада қайта жанданатынын айтады. Әр банк өз өтінімін бойынша лимиттерді алды. Қазір тек Евразиялық банк пен Халықбанктің лимиттері қалып отыр. 20 миллиард теңге Евразиялық банктің екінші траншы қалды. Және Халықбанкта 7,5 миллиард теңгені алатын болады. Келесі аптада қалған лимиттер сомалары жеткізіледі деп отырмыз. Сол уақыттан бастап қабылдауын жалғастырады. Ертіс өңірінде ғаламтор арқылы оңай олжа тапқысы келген алаяқтар көбейген. Карантин кезінде дендеген қылмыс деңгейі әлі күнге дейін төмендейтін емес. Себебі күрес шаралары ескіріп, алаяқтар халықты арбаудың жаңа әдісін тапқан. Сол себепті қадағалау құқық қорғау органдары екінші деңгейлі банктермен бірлесіп, ортақ механизм жасалды. 50 жастағы Александр Пилу интернет қылмыскерлердің арбауына түсер жаздады. Алаяқтар банк нөмірінен хабарласып, 2 миллион теңгенің несиесін рәсімдемек болған. Алданып қалмаса да полицияға шағым жазған. Қазіргі уақытта қылмыстық іс тергеліп жатыр. Я задал им наводящие вопросы. Оларға қосымша сұрақтар қойып едім, дұрыс жауап бермеді. Несие рәсімдеу мәселелері бойынша банкке өзім барамын дедім. Алаяқтар онлайн түрде жасау керек деген соң күмәндандым, бірақ кәсіби мамандар сияқты сөйлесті. Сондықтан сеніп те қалдым. Соңғы уақытта банк қызметкері болып, өзін таныстырып, карточкалардан ақша аударту жиілеген. Кейбір алаяқтыққа төтеп беру мақсатында жаңа әдістер енгізіледі. Бұл іске екінші деңгейлі банк ұжымдары да атсалысады. Тұтынушылардың қауіпсіздігі үшін шұғыл желі іске қосылып, ақпарат автоматты түрде полицияға жолданады. Мы предложили банкам
Банктерге алаяқтық туралы хабарласа келетін қоңыраулар үшін қосымша шұғыл желі қосуды ұсындық. Тұтынушылары бір батырмасын басу арқылы автоматы түрде операторға қосылады. Облыста қаржы институттар қолдау білдірді. Енді жаңа механизм іске қосылады. Кражи обычно происходит с счетов, то есть... Есеп шоттардан ақша аудару бойынша алаяқтық деректері тіркелді. Тұрғындар сеніп жеке мәліметтерін беріп қояды, кейін опық жейді. Тұтынушыларымыздың қауіпсіздік үшін прокурорлардың ұсынысын қабылдадық. Онлайн несие рәсімдеу және әлеуметтік желі арқылы жалған хабарлама тарату бұл интернет ұрылары жиі пайдаланатын тәсіл. Жыл басынан бері үш қылмыстық топ құрықталды. Олар 150 эпизод бойынша күдікке іліккен. Мамандар ғаламтордағы хабарламаларға мониторинг жүргізеді. Нәтижесінде күмәнді деген 50-ге жуық хабарлама бұғатталды. У нас в свободном доступе имеются сим-карты. Ұялы байланыс операторларының сим-карталары кез келген адамға қол жетімді, оларды тіркеуде оп-оңай. Бұған жол бермеу үшін компания өкілдерімен ортақ жұмыс атқаруға уағдаластық. Ресми хаттар жолдадық. Жеке тұлғаларға сим-карталарды тіркеу бойынша шектеу қою керек. Аймақта жыл басынан бері 600-ден астам алаяқтық дерегі тіркелсе, бір жыл бұрын 300-ге жуық факт анықталған. Өкінішке қарай олардың жартысына жетер-жетпесі ашылады. Бұл күрделі іс, дейді полицейлер. Сондықтан тұрғындар кез келген қоңырауға сенбегендері жөн. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Жеңіс Темірболат, қорытынды жаңалықтар, Павлодар. Алматыда алаяқтардың тағы бір айласы әшкере болды. Яғни қаладағы қоғамдық көліктердің аялдамаларында QR коды бар жарнамалық стикерлер жапсырылған. Оны сканерлеген кезде күмәнді парақша ашылады. Пысықалай қарапайым халықты ұлттық банкпен бірге табыс табуға үгіттейді. Бұл жарнамада ұлттық банктің бұрынғы төрағаларының бірінің аты жөні қолданып, Қазақстанның табиғи ресурстарына инвестициялауға және табысқа қол жеткізуге шақыратын басқа тұлғаның суреті көрсетілген. Қалалық жоспарлау және урбаникалық басқармасының мәлімдеуінше, бұл хабарландыру еш жерде тіркелмеген, яғни рұқсат етілмеген жарнама. Оның қаржылық пирамидаға қатысы бар жоғын анықтау үшін әкімдік қызметкерлері полицияға жүгінген. Жасы 2-ден асқан сәбидің тілі дұрыс шықпаса дабыл қағуға негіз бар. Павлодарда ақыл ойы мен тілінің кемістігі бар жеткіншектер үшін арнайы орталық ашылды. Онда 4 дефектолог, логопед және жалпы тәжірибелік дәрігер жұмыс істейді. Қызметін жаңа бастаған шағын орталыққа 500-ден аса бала барады. Олармен жеке дара жұмыс істегенде ғана белгілі бір нәтижеге қол жеткіземіз, дейді мамандар. Отклонение мы заметили где-то в 3 года. Біз баланың бойындағы ауытқушылықты 3 жасында байқадық. Басында тілі шығып келе жатқандай көрінді. Кейін күрт тоқтап қалды. Невропатологтарға көрсеттік. Олар нақты себебін айтпады. Тек жалпы тілінің дамуында кемістік бар деген анықтама берді. Биыл бала саны артып отыр. Қазір бізге 500 адам келеді. Одан да көптесем қателеспеймін. Өйткені санынан жаңылып тұрмын. Бала санының артуына қарап дабыл қағу керек дедім. Жүкті әйелдер арасында қан аздық дерті көп кездеседі. Бұл гипоксия, демек құрсақтағы шырана ауа жетіспеушілігінен зардап шегеді. Сондықтан әйел өз денсаулығына салғырт қарамауы керек. Қазақстанда балалар офтальмологы жеткіліксіз. Кадр тапшылығы еліміздегі қалалармен қатар ауылды аймақтарда қатты байқалып отыр. Бұл туралы бүгін Тараз қаласында өткен Қазақстанның офтальмологтары конгресінде айтылды. Дәрігерлер келтірген мәліметке сүйенсек, елімізде балаларды емдейтін небәрі 164 көз дәрігер бар. Ал 6 миллион балаға ең кемі 600 офтальмолог қажет. Сондықтан ересектерді қарайтын дәрігерлер балаларды да қабылдауға мәжбүр. Бұл түйткіл уақытылы шешілмесе, көз ауруларының саны да арта береді. Пандемия кезіндегі балалар арасында көз ауруы 70%-ке өсіп кеткен. Мамандар саладағы кадр тапшылығын жою үшін грант бөліп, офтальмологтарды даярлауымыз қажет. Балаларды қашықтан скринингтен өткізіп, мектеп медицинасын қалпына келтіру шарт, дейді. Конгресте қызу талқыланған тағы бір тақырып көз трансплантологиясы. Сегодня на листе ожидания. Біріншіден трансплантациялық материал форматының тапшылығы қолбайлау болса, екіншіден жекеменші клиникалар трансплантациямен айналыса алмайды. Бүгінде 2000-ға жуық науқас операция кезегінде тұр. Соның 10%-дан астамы балалар. Қазақстанда бұрындары көздің мүйізге қабығын ауыстыру бойынша жылына 150-200 операция жүзеге асатын. Бүгінде небәрі 6-ақ трансплантациялық операция жасалады. Енді жаһан жаңалықтарына тоқталсақ.
Украинада соғыстың басталғанына 100 күн Біріккен ұлттар ұйымы дерегенше ақпанның 24-нен бері 13 миллиондай украиналық өз үйінен кетуге мәжбүр болды. 7 миллионнан астамы ел ішінде қоныс аударса, қалғаны өзге елдерге бас сауғалаған. 5 миллионнан астам бала гуманитарлық көмекке мұқтаж. Украина президенті Владимир Зеленскийдің мәлімдеуінше ел аумағының 20% қазір Мәскеудің бақылауында. Донецк пен Луганск облысында ұрыс жалғасып жатыр. Бірер күн бұрын ақыр президенті Джо Байден Вашингтон Украинаға дүркін-түргін оқ ату жүйесін жіберетінін мәлімдеді. Ақшта тағы да атыс болды. Бұл жолы Айова штатындағы шіркеу маңында оқ атылып, екі тұрғын қаза тапты. Оқ жаудырған ер адам оқиғадан кейін өз-өзіне қол жұмсаған. Оның мұндай әрекетке не себепті барғаны белгісіз. Соңғы кездері Ақшта атыс шиеленіп кетті. Бірер күн бұрын Оклахома штатында екі ер адам аурухана маңында оқ жаудырып, төрт адам қаза тапты. Бұған дейін Техас штатындағы мектептердің біріне жасалған шабуылдан 19 оқушы мен 2 мұғалім көз жұмған болатын. Ақштың өкілдері палата Сот комитеті қару-жараққа қатысты заңды қатаңдатуды талқылауға кірісті. Құжатта қаруды сатып алу жасын 18-ден 21-ге дейін көтеру, оны сатуды шектеу және қаруды қауіпсіз сақтау мәселелері қамтылған. Алайда сарапшылар өкілдер палатасы жобаны қабылдағанмен сенатта бекітілуі екіталай дейді. Қытайдың оңтүстік батысындағы Сычуан провинциясында болған жер сілкінісі салдарынан жарақат алғандардың саны 40-тан асты. Зілзала кезінде 4 адам қаза тап, табиғат апатынан зардап шеккендердің саны 14-нан асты. Эвакуацияланған тұрғындар уақытша баспанаға орналастырылып жатыр. Қуаты 6.1 балдық жер сілкінісінен әсіресе Иян қаласы қатты зардап шеккен. Қалада зақымданған электр желілері қалпына келтіріліп жатыр. Еске салса, Қытайдың Сычуан аймағында осыдан 14 жыл бұрын алапат жер сілкінісі болып, ондаған мың адам қаза тапқан болатын. Өзбекстанда азық-түлік жетіспей жатыр. Әсіресе бидай мен ұн тапшы. Мемлекет импорттық азық-түлік тасымалдауға барынша жеңілдік жасап, баж салығын жыл соңына дейін алып тастайтынын хабарлады. Соның өзінен нан бағасын реттеу мүмкін болмай отыр. Тілшіміз Рауан Мыңбаевты тыңдайық. Бұл наубайхана Қазақстаннан жеткізілетін ұн арқылы жұмыс істеп тұр. Серіктестермен ұзақ мерзімді келісім жасалғаны. Жергілікті кәсіпкер тандыр нанның әр данасын 120 теңгеден сатып жатыр. Қымбат болғанына қарамастан сұраныс жоғары. Ұнның сапасы көптің көңілінен шығады. Қазіргі кезде ұн сатып алып, нанды үйде пісірген тиімді. Келіншегім екеуміз солай келістік. Әйтпесе қалтаға салмақ түсіреді. Ал үкімет ұсынған әлеуметтік нан қымбат. Бүгіннен бастап бағасы 2 есеге өсті. Мұның себебі әлемдегі астық тапшылығымен байланысты. Өзбекстан ішкі нарыққа қажетті бидайдың тек біршама бөлігін өндіреді. Бұл отандық өнім жағдайды реттеуге көмектесетін. Бірақ фермерлерде шикізат құнын өсіріп жіберді. Сауда биржалық әдіске көшкен. Мемлекет бұрынғыдай астықты 2 есе төмен бағада сатып ала алмайды. Бір бөлке нан 2800 сом тұрады. Күні бұрын 1500-ден сатылды. Бұл не деген масқара? Зейнетақымыз онсыз да көп нәрсеге жетпейді. Халыққа сәл арзандатып берсекендейміз. 2000 сомнан сатса да пайдаға кенеледі. Менің отбасым күніне 5-6 бөлке нан тұтынады. Енді қалай боларын білмейміз. Тұтынушыларды алаңдатқан жағдайдың қашан және қалай реттелетіні белгісіз. Сарапшылар бұл билік тізгінін ұстағандарға ауыр сын екенін айтады. Жергілікті астық бағасын еркіне жіберген үкімет енді импорттық азық-түлікке салықты алып тастауға мәжбүр дейді олар. Мұның салдарынан қазынаға түсетін кірістің ортайып қалатыны сөзсіз. Қазір Өзбекстан үшін Қазақстанмен тиімді келісім жасау міндеті тұр. Бізге негізгі бидай экспорттаушы елмен ортақ шешімге келу маңызды. Мүмкіндігінше жеңілдетілген бағада сатып алу жағын қарастыру керек. Ішкі нарықта тек нан ғана емес, өсімдік майы да қымбаттап, шикізат жетіспей жатыр. 35 миллиондық нарықты азық-түлікпен қамту оңай шаруа емес. Үкімет әлемдегі дағдарыс пен геосаяси жағдайдың тез арада реттелгенін қалайды. Онсыз халықтың жағдайы тағы қиындап кетеме деген қауіп бар. Рауан Мыңбаев, Санжар Шатөлегенов, Өзбекстаннан. Болашақта тікұшақты тізгіндейтін ұшқыштар Шығыс Қазақстанда тәжірибеден өтуде. Азаматтық авиация академиясының бір топ студенті Өскеменде Ми-8 тікұшағының таулы өңірде қолайсыз ауа райында самғаудың қыр-сырын меңгеріп жатыр. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Болашақ ұшқыштардың таңдауының шығысқа түсуі бекер емес.
Өйткен өңірдің таулы тасты күрделі релефті табиғаты олар үшін ауадай қажет. Ең бастысы санитарлық авиацияның жілігін шағып майын ішкен кәнігі мамандар осында. Андрей Будников саналы ғұмырының 10,000 сағатын әуеде өткізген. Ұшпаған тік ұшағы сирек. Қыстың суығына, жаздың ыстығына қарамай, қиын жағдайға тап болған адамдарға көмекке асығатын тәжірибелі ұшқыш, бұл салада түйін тарқамаған мәселе көптігін айтады. Соның бірі жас мамандардың жетіспеушілігі. Мәселен, Өскемендегі әуе жасағының 15 ұшқышының 6-ауы зейнетке кетуге әзірленіп отыр. Біздің орнымызды басатын жастардың қатары аз. Елімізде тікұшақ ұшқыштар тапшы. 90-шы жылдардағы қиын кезеңде ұрпақ сабақтастығы үзілді. Ұшқыштардың жұмысы қанша күрделі, қанша қауіпті болса да, ел қатарлы 63 жаста зейнетке шығады. Сондықтан осындай талапты жастардың осы салаға қызығушылық танытқаны қуантады. Біз білгенімізді үйретуге әркез әзірміз. Биыл тікұшақтың қыр-сырын үйренуге Азаматтық авиация академиясының 6 студенті келіпті. Біз бұнда таудағы условиямен ұшуды үйреніп жатырмыз. Қалай қону керек, желді қалай анықтау керек, қалай экстренно көмек көрсету керек, және де өрт сөндіру жағдайын үйреніп жатырмыз осында. Қазір енді осы қалған бір жарым сағат енді экзамендық полет. Енді ол да өзіміз көрсету керек, инструкторларымызды енді бізге үйреткен нәрселердің бәрін. Шығыста шеберліктерін шыңдап жатқан жастардың қазіргі ойы сынақтан сүрінбей өту, армандары санитарлық авиация саласында қызмет ету. Шығыс Қазақстаннан Азамат Қасым, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар. Енді Айбек Қабылшаның спорт жаңалықтарына арналған топтамасына кезек береміз. Жексенбі күні Ақышта өтетін кәсіпқой бокс кешінде біздің жігіттер де өнер көрсетеді. Абылайхан Жүсіпов мексикалық Эдгар Рамиреспен кім мықтын анықтаса, Әбілхан Аманқұл өзінің дебюттық жекпе-жегінде бұған дейін жеңіліп көрмеген америкалық Девонтае Макдональдпен шығады. Евгений Павлов тағы бір мексикалық Алексис Салидоға қарсылас атанса, Бек Нұрмағанбет шаршалан қожайыны Хейнел Виллермен шеберлік байқасады. Сүлеймен промоушынның намысын қорғайтын отандастарымыз WBC және WBO тұжырымдары бойынша әлем чемпионы Стивен Фултон мен Даниэл Роман арасындағы жекпе-жектің андергардында бақсын айт. Кәсіпқой бокс кеші маусымның 4-ші жұлдызында таңғы сағат 4-тер шамасында басталады. Біздің жігіттер телетрансляция басталмай тұрып шаршалаңға шығып кететін болғандықтан отандық телеарналар жерлестеріміздің бұл жолғы жекпе-жектерін көрермен назарына ұсынады. Осымен жаңалықтарымызды аяқтаймыз. Қазір негізінде бағдарламасын көріңіздер, және естеріңізге сала кетейін, 5-ші маусымда болатын референдумға қатысыңыздар, амандықта қауышайық.